Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala nebiyyina. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Pitir sadakasın kim beruge mindette? Kimge verilede? Onun mülşeri kanday? Jene de pitir sadakasının sıra hikmeti nede? Pitir sadakasın kısı özünün baspanasından, kiyim geşeginen, azıq tülügünen, üy jihazdan artık Нисап мөлшерінше қаражаты болған адам пітір садақасын беруге міндетті. Нисап мөлшері бұл 85 грамм алтынды құрайтын қаражаттың қолда болуы. Осындай қаражатқа ие адам пітір садақаны беруі уәжіп. Ал енді пітір садақасы Рамазан айында ғана жасалатын ғибадат. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кімде-кім айт намазына дейін берсе, ол пітір садақасы. Айт намазынан кейін берсе, ол жай садақалардың бірі деп айтқан. Абу Дауд және Ибн Маджаның кітаптарында келтірілген бұл хадис. Пітір садақасын Рамазан айы кірген уақыттан бастап айт намазына дейін беруге болады. Ал айт күні таң атқаннан бастап, айт намазы оқылып біткенге дейін беру міндет болып саналады. Басқаша тілмен айтқанда, Рамазан айы кіргеннен бастап, әрбір мұсылман пітір садақасын беруге рұқсат етіледі. Ал осы садақаның міндетті болатын уақыты, аралығы айт күнінің таң атқаннан бастап, айт намазы оқылып біткенге дейін беріп үлгеру керек. Бұл садақаның сыры жайлы мынадай хадис бар. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям пітір зекетін, пітір садақасын оразадағы жаман іс-әрекетті және де жаман сөзді тазалаушы садақа ретінде және де кедейлерге қуаныш ретінде бізге міндеттеді. Деп айтады сахабалар. Бұл хадис Абу Дауд келтіріледі. Демек, пітір садақасының екі басты сыры, хикметі бар. Бірінші, адамның ораза тұтушының оразада қате кемшілігін жуып шаюшы садақа болса, екінші, осы айт күнінде кедейлердің, мұқтаждардың дастарханында айттық болуына, олардың көңіліне қуаныш сыйлауға септігі тиетін садақа. Уа ахиру дауана анил хамдулиллахи роббиль аламин.